Астана аспанына аяқ астынан ұтқыр және жойғыш ұшақтар не үшін көтерілді? Ал арнайы алаңқайға ондаған әскери техниканы жинауға не түрткі болды? Әсіресе шетелдік мамандардың отандық техникаларға неге сонша назары ауды? Және жергілікті бейбіт тұрғындар бұндай жағдайды қалай қабылдады? Алдағы минуттарда аталған сұрақтарға толыққанды жауап аламыз. Астанада Кодекс 2016, яғни қару-жарақ пен әскери техникалардың 4-ші халықаралық көрмесі өз жұмысын аяқтады. Ерекшелігі сол, жыл өткен сайын бұл шараға қатысушылардың қатары артып жатыр. Мәселен, биылғы көрмеге өз өнімдерін көрсетуге 45 елден 350-ден астам компания келді. Олардың ең озық деген әскери техникаларымен алғашқы күні мемлекет басшысы, Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің бас қолбасшысы Нұрсұлтан Назарбаев келіп танысты. Жоқ жерден біз өз әскерімізді құрдық. Құрлық әскер, әуе күштері, теңіз күштері, арнайы күштер барлығын құрып жатырмыз. Сондықтан ол жағынан әскерімізді үйрету, оқыту, оқу орындары сержанттан бастап, солдаттардан бастап, генералға дейін өздеріміз оқытатын болдық, Құдайға шүкір. Ал енді осы әскерге қару-жарақ керек. Қару-жарақ деген оңай нәрсе емес, арзан да нәрсе емес, бірақ та бұның бары тек қана шығын деп ойламау керек. Бұл Қазақстанның индустриясының бір бөлігі. Бұл жерде тиісті адамдар жұмыс істейді, жалақы табады, мемлекеттің экономикасына өзінің үлесін қосады. Сондықтан мына жүргізіп жатқан бірнеше жылдан бері қарай Кодекс осындай көрмесі, қай жерлерде қандай әскери техника бар екен, оның қайсысы дұрыс, қай жағынан, қай жерден не алуымыз керек, не үйренуіміз керек мәселесі сол. Осылардың арқасында бірте-бірте Қазақстан әскерін өзіміз қару-жарақпен қамтамасыз етуге көп жұмыс жасалып отыр. Оны барлықтарыңыз өзіңіз көрдіңіздер. Біз мынау ауыр техниканы ешқашан ремонт жасамайтын боламыз, өзіміз жасаймыз қазір. Ататын мысалы мылтықтарды, патрондарды, оқтарды жасамайтын болам, оны жасайтын болдық. Каспийдегі теңізге жұмыс істейтін көлікті, жаңағы катерлерді, корабльдерді оны да жасайтын болдық. Сөйтіп ептеп-ептеп Қазақстан әскерін өзіміз қамтамасыз етуге жасауымыз керек. Қазақстандағы Кодекс көрмесі әскери техникаларды жеткізуге қатысты күрделі келісімшарттарды жасасуға арналған керемет мүмкіндік. Мәселен, алғашқы күннің қорытындысы бойынша Қазақстанда өндірілетін жылу визиялық камераларды Беларусь еліне, ал инфрақызыл линзаларды Ресейге жеткізу жөнінде келісімдер жасалды. Бұған қоса Біріккен Араб Әмірліктері, Ұлыбритания және Болгария компанияларымен отандық патрон зауытының өнімдерін сатып алу жөнінде келісімге қол қойылды. Кәсіпорынның өндіріс қуаттылығы жылына 90 миллион тонна патронды құрайды. Ал оның ашылуы 2017 жылдың соңына жоспарланған. Сонымен қатар Қазақстан әскери теңіз күштеріне түркиялық және германиялық зымыран артиллериялық корабльдерді сатып алу жөнінде меморандумға қол қойылды. Кодекс это шестая, значит, выставка вооружений военной техники, произведённая Кодекс 2016 қару-жарақ пен әскери техникалар көрмесіне қатысушылардың басым бөлігі экспорттық бағыттағы өнімдерін әкелді. Бұлардың қатарында Англия, Франция, Италия, Испания, Ресей, Әзербайжан және басқа да елдер бар. Выставляют свою технику. Мы тоже выставили свою технику, которую в основном экспортного направления. Бронированная машина Орлан на экспорт у нас уже есть, Ал брондалған арлан машиналарына тапсырыс берушілердің қатары көбейді. Сондықтан ол да экспортта бар. Ал алдағы уақытта теңіз күштері бағытын, оның ішінде арнайы миналар мен әскери корабльдерді де қамтығымыз келеді. Для того, чтобы, значит, тоже заказанные теми или иными государствами на экспорт, мы, значит, это дело подняли.
Кадекс көрмесіне қатысушы қайғай мемлекет немесе компания болмасын, ең үздік деген әскери техникаларын әкеліп көрсетті. Олардың қатарында танымал итальяндық Беретта, ARX шабуылды винтовкаларын, APX тапаншаларын, Сако снайперлік винтовкаларын және өзге де атыс қарулары мен қорғаныс құралдарын көпшіліктің назарына ұсынды. Ал ашық аспан астындағы алаңқайда брондалған машиналар, танкілер, ұшақтар, тікұшақтар және басқа да арнайы техникалар қойылды. Бұл қару-жарақтар мен әскери техникалар көрмесі Орта Азия аймағындағы ең үлкені болып саналады. Көрменің өзі 2 жылда 1 рет ұйымдастырылады. Жалпы бұндай шараларды өткізу барлық елдің қолынан келе бермейді. Міне, біз оны тұрақты өткізетін әлемдегі 40 мемлекеттің қатарына кіріп отырмыз. Кадекс көрмесіндегі секциялар саны биыл 7-ге дейін көбейтілді. Атап айтар болсақ, авиациялық техникалар, ұшқысыз ұшу аппараттары мен ғарыштық технологиялар, құрлық әскерлері мен әскери теңіз күштерінің әскери техникасы, әуе шабуылына қарсы қорғаныс жүйелері мен құралдары, әскерлерді тылдық және техникалық қамтамасыз ету мүлкі, IT технологиялар, әскери саладағы робот техника мен әскери салада қолданылуы ықтимал баламалы қуат көздері секциялары. Бір сөзбен айтқанда, көрмеге келушілердің көз жауын алатын дүниелер бұнда баршылық. Общая площадь выставки более 95 000 квадратных метров. Подготовка. Көрме алаңының аумағы 95 000 шаршы метрді құрайды. Қазір әдемі болып көрінгенімен дайындық жұмыстарына бірталай уақыт пен еңбек кетті. Қорғаныс министрінің тікелей қадағалауымен әуе базалар қалыпқа келтіріліп, алаңның аумағы кеңейтілді. Жалпы кез келген көрменің өз мақсаты, сәйкесінше өзінің әкелер пайдасы болады. Әсіресе әскери салада бұндай шаралардың маңызы зор. Қазір бәрі әлемдік дағдарыс деп даурығып жатыр. Соған қарамастан біздің шараға 45 ел қатысты. Бұл нені білдіреді? Кадекс көрмесіне деген басқа елдердің қызығушылығы артуда. Халықаралық көрмеге келгендер тек әлемнің әр бұрышынан әкелінген әскери техникаларды сырттай тамашалап қана қоймай, олардың іс жүзіндегі мүмкіндіктерін көрді. Мәселен, ұтқыр ұшақтар мен тікұшақтар әуеде еркін қалықтап қарым қабілетін байқатса, брондалған машиналар мен танкілер құрлықта күрделі қимылдар жасады. Сынақ алаңында өз мүмкіндігін паш еткендер қатарында Арлан, Кобра, Ленд Ровер және Хаммер сияқты әскери машиналар бар. Ал ES-145 тікұшақтарын басқарған Найза ұшқыштар тобы көпшілікті таң қалдырды. Айта кету керек, бұл машиналар бірнеше жылдан бері Қазақстанда құрастырылады және отандық қарулы күштерге қызмет жасап келеді. Сонымен қатар, көрме аясында Су-30 және Су-27 ұшақтары да көкке көтерілді. Выставка в первую очередь нацелена и является действенной площадкой для встречи мировых. Бұндай көрмелер әскери техника өндірушілердің бір жерде бас қосуына мүмкіндік береді. Сәйкесінше, миллиондаған долларлық келісімдерге қол қойылып, меморандумдар жасалады. Жоқ дегеннің өзінде өндіруші мен тапсырыс беруші бетпе-бет кездесіп, мазалап жүрген көптеген сұрақтарға жауап алады. Пообщаться и взять все, что им нужно от этой выставки. Любое государство. Ашығын айту керек, қазір әлемдегі жағдай тұрақсыз, сондықтан барлығы да қарулы күштерін нығайтуға күш салып жатыр. Оның ішінде біз де бармыз әрине. Қазақстанда қуатты да күшті армия болу керек. Нужна сильная, мобильная и хорошо вооруженная. Кадекс көрмесінің алғашқы 2 күнінде келген қонақтар бір-бірінің өнімдерін тыңғылықты қарап, қажетті келісімшарттар жасасты. Ал қалған 2 күнде көрмесігі қала тұрғындары мен қонақтарына ашылып, оларға да әскери техникаларды тамашалауға мүмкіндік берілді. Яғни, ондаған мың жерлесіміз Қазақстан қарулы күштерінің қазіргі қуаты мен қарымын өз көздерімен көріп, тыныштығымыздың күзетіне сенімдері одан сайын нығая түсті.